Армысыздар қымбатты көрермен, эфирде жаңалықтар, студияда Жұлдызай Маратқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Облыс орталығы дамудың жаңа сатысында, семей әкімі есеп берді. Ауылдан жағымды жаңалық, Бесқарағайда балабақша ашылды. Бар жақсылық балаларға, сәби күтіміндегі аналарға мемлекеттік төлем 6 айға ұзарған. Бүгін Семей қаласының әкімі Нұрбол Нұрсағатов өңірлік коммуникациялар орталығында қаланың әлеуметтік экономикалық жағдайы туралы баяндады. Тұрғындардың әлеуетін көтеру, қолайлы жағдай жасау бағытында атқарылған жұмыстармен және алдағы жоспарлармен бөлісті. Биыл Семей қаласы үшін айтулы жыл, қала дамуының жаңа сатысына қадам басты. Облыс орталығы таңғалы шаһарда атқарылып жатқан егісте ауқымды. Биылғы 10 айда 182 мыңнан артық шаршы метр тұрғын үй берілді. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңнен 12921 шаршы метрге артық. Нұрбол Нұрсағатовтың сөзінше, жыл басынан бері 144 пәтер баспана кезегінде тұрған азаматтарға берілді. Жыл соңына дейін үй кезегі тағы 50 отбасына алға жылжиды. Қазіргі уақытта қала шегінде 20 көпқабатты бюджет тұрғын үй және 27 коммерциялық үй салу жұмыстары жүргізілуде. 2023 жылдың соңына дейін қала шегінде мемлекеттік бағдарлама бойынша салынған 17 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы аяқталады. Сондай-ақ, биыл Семей қаласында жалпы ұзындығы 60 шақырым болатын 54 көшеде орта жөндеу жұмыстары жүргізілген. Шугаев, Докучаев, Чайковский және Көшкінбаев көшелері жөндеуден өтті. Жиек тастары ауыстырылып, тротуарлар орнатылған. Асфальт төсеу жұмыстары тек қаланың орталық бөлігін ғана емес, шеткі аумақтардағы саяжайларды да қамтыды. Және Семей қаласына қарасты ауылдарға да ерекше көңіл бөлініп, Қыземшек, Верхний Березовский жарқын ауылдарының кіреберіс жолдарына орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қала басшысы алдағы жылдың жоспарын жеткізді. Қазіргі кезде бізде үш үлкен жобалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол бірінші мынау Жамақаев көшесінен Қаржаубай көшесіне шейін путепроводпен өтетін жолды ашамыз. Өйткені өздеріңіз білесіздер, бізде Қабанбай да жаңғыз көшу шығатын, сол көптеген кептеліс болады. Сол бойынша жұмыстары жобалау жұмыстары жүргізіліп, келесі жылы бітіреміз. Екінші үлкен жоба ол Шугаева көшесіндегі развязка. Ода да оны үлкейту, кеңейту жағдайына оған да тиісті құжаттамаларды дайындап жатырмыз. Үшінші жоба ол аспалы көпір. Аспалы көпірінде қазіргі кезде жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы атқарылған жұмыстар қарқаны 2024 жыл одан әрі жалғасады. Халықты таза ауысымен қамту бағытындағы жобалар да бар. Семей қаласы бойынша 14 елді мекенде 11-і ауысымен қамтамасыз етілген. Аталған бағытта жұмыстар жалғасуда. Қазіргі уақытта қалада халыққа таза ауысымен қамтамасыз ету үшін шаралар қабылдануда. Алдағы 2 жылда іске асыруға жоспарланған 20 жоба әзірленеді. Қазіргі кезде тиісті конкурстық мәселелер жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні қаламызда 8 жерасты өткелі бар. Қала әкімдігі оның 3-ін күрделі жөндеуден және қалған 5-ін ағымдағы жөндеуден өткізді. Жөндеу жұмыстары барысында жерасты өткелдердің тозығы жеткен электр сымдары толықтай ауыстырылып, жарықтандыру шамдары орнатылды. Өткел ішінде әртүрлі кескінді муралдар, музыкалық қоңқылар және 65 дана сергек бейнебақылау жүйесі орнатылып, полиция басқармасының теңгеріміне берілді. Семей қаласындағы жалпы қоғамдық саяси жағдай тұрақты. Қалада 157 азаматтық қоғам институттары тіркелген. Оның ішінде саяси партия филиалы, кәсіподақ ұйымы, діни бірлестік, этномәдени және қоғамдық бірлестік, сондай-ақ қоғамдық қор бар. Арайлы Малиханова, Саигүл Семейхан, Елжан Магзумов, Семей телеарнасы. Абай облысы өңірлік коммуникациялар қызметінде Курчатов қаласы әкімінің қатысуымен брифинг өтті. Кездесу барысында қалада атқарылған жұмыстар баяндалды. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері Курчатовтағы ұзақ уақыт бойы қордаланып келе жатқан бірнеше өзекті мәселені көтерді. Әріптесім жалғастырады. Курчатов облыстағы әкім сайлау өткен алғашқы қала. Сайлауда басым дауыс алған Болат Абдыралиев Курчатов қаласының әкімі болып сайланды. Шаһарда шешімін күткен мәселе аз емес. Осыған дейін Курчатов қаласында жылу жүйесіне байланысты бір қатар мәселелер туындаған еді. Қыс алда, сондықтан журналистер бұл өзекті мәселенің қалай шешіліп жатқанын сұрады. Қатты суықтар әлі келген жоқ қой. Енді бәрібір дегенмен де бұл жұмыстар жалғасады. Мен өзім барып, ол жерде бізді былай ғой, жалпы тек қана жылу мекемесінің ғана кінәсі емес. Олар өз тарапынан біраз жұмыстар жүргізіп жатыр. Бізде мынау жаңа КСК-ларымыз бар, үй қарау мекемелері бар да, біз солармен де жұмыс істеп жатырмыз. Міндетті түрде көп жерде, мысалы, әшейін жай ғана бір құбырда бір тесік болса да, соны жөндеп қарамайды. Ол ағып жатыр. Сол себептен көптеген жылу жоғалып жатыр. Соның бәрін қарап жатырмыз. Одан жаңа подъездерін жаптырып жатырмыз. Жертелінің есіктерін жауып жатырмыз. Әр кім келетті, мысалы,
талай қастандықтарды көріп отырмыз. Кейбір азаматтар барды бір көршімен ұрсатты, соның жа ұстайығын жоқ істейді. Тамыз айында облыс әкімі Нұрлан Нұранхаев Курчатов қаласына жұмыс сапармен барды. Халықпен кездесіп, сұрақтарын тыңдады. Сол кезде жергілікті тұрғындар ауыз суға қатысты мәселе көтерген болатын. Су желілерінде жиі орын алатын апаттарды айтып, шағымданған еді. Брифингте мәселенің шешімін сұрадық. Болат Әбдірәлиев салада олқылықтар бар екенін жасырмады. Бізде жаңағы фильтрование станциямыз енді тозығы жеткен, шынына керекті. Бірақ дегенмен де енді тозығына жеткенде біз сапасы суды бермейміз ғой. Сол себептен жақын арада бізде енді басшы да ауысты. Басшы ауысқанда бұрынғы басшы өзі басқа жұмысқа ауысады себебімен өзі өтінішін жазып кетті. Жобалық сметалық құжаттарды. Оның ішінде қарай сол фильтрование станциямыздың жөндеуі де бар. Және мынау келесі жылға біз қазір қайтадан жоспарлаймыз, қалайда бір тозығы жеткен жүйелерді ауыстыруға. Оған енді республикадан көмек болмаса, біз енді өзіміз қаладан аламаймыз. Курчатовта қаңғыбас иттерге мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы орта құруға қатысты да шешімін күткен мәселелер аз емес. Қаланың жаңа басшысы өзекті шешімін таппай келе жатқан мәселелер бар екенін жасырмай айтып, оларды кезең-кезеңмен жоюды жоспарлап отыр. Рүсем Қайратұлы, Аружан Таубекова, Семей телеарнасы. Бүгін цеменшілер поселкісінде заманауи талаптарға сай қаланың көркін ашқан жаңа тұрғын үй кешені пайдалануға берілді. Сити-Костар тұрғын үй кешенінің пәтер иелеріне салтанатты түрде кілттері табысталды. Үй тұрғындарына жиһазға жеңілдік беретін сыйлық сертификаттары қоса берілді. Құрметті ханымдар мен мырзалар, қадірменді семейліктер, Сити-Костар тұрғын үй кешені ашық деп жариялаймыз. 9 қабатты тұрғын үй барлық заманауи стандарттарға сәйкес жаңа технология бойынша салынған. Бір бөлмелі, екі және үш бөлмелі пәтерлер бар, оларда ақылды домофон және үйіңізге кім келгенін көруге мүмкіндік беретін Face ID бар. Тұрғын үй кешенінің басты артықшылығы пәтерлердің жобасын сатып алушы өз талғамына сай өзгерте алады. У нас есть новое предложение. Сатып алушыларға жаңа ұсыныс бар. Біз әрлеу жұмыстарын өзіміз жасап бере аламыз. Міне, бұл толық жөндеуден өткен және жиһазбен жабдықталған пәтер. Ол сатып алушының қалауы бойынша жасалды. Біз барлық банктермен жұмыс істейміз. Сәйкесінше, алушы ипотеканы рәсімдей алады. Жөнделмеген немесе алдын ала әрленген нұсқада және жиһазбен алуға болады. Үй кешенінің аумағында тұрғындардың жайлылығы үшін қажеттінің бәрі бар. Балалар мен спорт алаңдары, демалыс аймағы, көліктерге арналған паркинг, үй айналасына бейнебақылау, жарықтандыру және түнгі жарық орнатылған. Кешен 107 пәтерге есептелген. Бұл үйді 2022 үйіл айында бастағанбыз. Қазіне болдық. Сыртқы жұмыстар, ішкі жұмыстары бәрі болды. Бұл үйдің енді общая площады 890 квадрат. Салынған материалдар өте жақсы. Материалдар утеплениесі бар, сыртында фибра панельдері бар. Астағы подвалы жұмыстарының бәрін біттік. Етерсіздің бәрі тартылып болды. 100% дайын тұр қазіргі заманда. Бәрі по проекту. Шыққандай қателік жоқ бұл үйде. Жаңа үй тұрғындарының айтуынша, компания үй салғанда үнемі есеп беріп отырған. Тұрғындар үй құрылысын бастан аяқ өздері қадағалады. Бұл Ситека құрылыс компаниясының өз клиенттеріне деген ерекше көзқарасын білдіреді. Бүгін біздің отбасымызда үлкен қуаныш болып жатыр. Жаңа баспанаға ие болып жатырмыз. Ситека Стар тұрғын үй кешенінен өзімізге 3 бөлмелі үй алдық. Біз үлкен отбасымыз. Сондықтан осы үйде біздің үрім-бұтағымыз көбейіп, құтты шаңырақ болсын дейміз. Арманымыз бүгін орындалды. Бүгінде жаңа үй пайдалануға берілді. Комфорт класстағы тұрғын үй кешені физкультурный 4А мекен жайында орналасқан. Барлық сұрақтар бойынша тұрғындар Мәңгілік ел 26 мекен жайындағы 125-ші кабинеттегі сату бөліміне жолыға алады. Нұргүл Садықова, Малика Мұхтарова, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Үздік салық төлеуші акциясы өтті. Оның барысында 2022 жылдың облыстық деңгейдегі үздік салық төлеушілер анықталды. Бұл шара өзге де салық төлеушілерді ынталандырады. Үздік салық төлеуші акциясы өңірдің әлеуметтік-экономикалық жағдайын жақсартуға, азаматтардың әл-ауқатын нығайтуға бағытталған. Сонымен қатар мұндай іс-шараларды өткізу салық төлеушілер мен салық органдары арасындағы кері байланыстың нәтижелігін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ бизнесті ашық және сауатты жүргізуді дамытуға ынталандырады.
Акция барысында бірқатар ұйымдар мемлекеттік кірістер департаментінің құрмет грамоталарымен және сыйлықтарына ие болды. Егер өткен жылы акция қорытындысы бойынша үздік салық төлеуші атағына қызметтің түрлі салаларындағы үш ұйым ие болса, биыл олардың саны 9-ға жетті. Сегодня было очень приятно услышать. Бүгін біздің ұжымның жұмысына жоғары баға берілді. Құттықтауларды естіп өте қуанышты болдық. Біздің ұжым үлкен. 1300-ден астам адам Қазақстанның 15 өңірінде жұмыс істеуде. Соған қарамастан бас кәсіпорын Семей қаласында тіркелген және барлық салық аударымдары біздің өңірде қалады. Осы арқылы біз аймағымыздың дамуына үлес қосамыз деп үміттенеміз. Мен ең бірінші осындай шараға келіп отырмын. Өте қуаныштым. Бүгінгі біздің налогымыз дұрыс төленіп, бізді сыйлап осындай жерге шақырып отырған өте қуаныштым. Мен өзім ойлаған да жоқ, осылай налогыдан сіздерді шақырып отыр дегенде, енді әркімнің налогы өз көзқарасы бар, сондықтан басында шошынып кеттім бірінші. Одан кейін мынандай қуаныш болғаннан кейін кереметтей өзі сезініп отырмын да, бір тамаша не келгендей болып отырмын. Енді мен қуаныштым. Біз осындай үздік неге ие болып отырғанымызға біздің суретшілерге қуанышпен ертең барып айтамын. Іріктеу талаптары салық түсімдерінің жоғары қарқынын қамтамасыз ету, салықтарды, алымдарды және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдерді уақытылы және толық төлеу, салық төлеушінің міндеттерін адал атқару, берешектің болмауы болды. Облыс бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Руслан Данияров барлық кәсіпкерлерді салық саясатын таза жүргізуге шақырды. Сегодня мы собрались, чтобы... Бүгін біз 22 жылдың қорытындысы бойынша өздерін адал салық төлеушілер ретінде көрсеткен өңірлік деңгейдегі облысымыздың үздік салық төлеушілерін құттықтауға жиналдық. Олар салықтарды уақытылы төлеп, есептерді тапсырып, әкімшілік жауапкершілікке тартылмады. Қазіргі уақытта өңірдегі салық төлеушілер мен сыртқы экономикалық қызметке қатысушылар өңірдің ғана емес, бүкіл еліміздің экономикасының дамуына үлкен үлес қосуда. Экономиканың түрлі салаларында табысты жұмыс істейтін кәсіпкерлерді ынталандыру, бизнесті адал, ашық және сауатты жүргізуді насихаттау акцияның негізгі мақсаттарының бірі. Нұргүл Садықова, Талшын Шәкіртхан, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Бесқарағай ауылында балабақша ашылды. Салтанатты шараға Бесқарағай ауданының әкімі Талғат Мұратов, жергілікті білім бөлімінің басшысы, ауыл тұрғындары қатысты. Аудан әкімі Талғат Мұратов жергілікті тұрғындарды балабақшаның ашылуымен құттықтап, оны бүлдіршіндер тәрбиелеудегі маңыздылығын атап өтті. Мектепке дейінгі мекеме 90 орынға арналған. Ел президенті Қасым-Жомарт Кемелевич Тоқаев халыққа жолдауында 2025 жылға дейін 6 жасқа дейінгі балалар мектепке дейінгі тәрбиелеу және оқытумен 100% қамтамасыз етуі тиіс екендігін айтқан болатын. Аталмыш мәселені жолға қою бағытындағы іргелі істер ауданымызда сәтті жүзеге асырылуда. Оның дәлелі Бесқарағай ауданының орталығында айналайын балабақшасын кішкентай бүлдіршіндерімізге пайдалануға берілуі. Бесқарағай ауданы білім бөлімінің басшысының айтуынша, бұл балабақша бұрында қызмет көрсеткен, алайда ғимараттың апаттық жағдайына байланысты нысан жұмысын уақытша тоқтатқанын атап өтті. Енді бұл балабақша 2014 жылға салынған, ашылған, осы 2020 жылы мына апаттық жағдайға байланысты жабылып, жобалық сметалық құжаттама дайындалып, 64 миллионға мемлекеттік сатып алу заңдарына сәйкес 2000 осы биылғы жылы конкурс шешімдерінің шешіміне сәйкес шымкенттік компания жол құрылыс энерго солармен келісімшарт жасалып, міне 3 айда осы жұмыс аяқталды. Балабақша тәрбиешілерінің бірі жас маман Милана Табухтинова, ол бала тәрбиесі аса үлкен жауапкершілік екенін жақсы түсінеді. Жұмысы жеңіл болмаса да өз ісін ерекше құрметтейді. Осы балабақшаның ашылуын көптен көп күттік. Ауданымыздың жалғыз ең керемет жаңа заман талабына сай балабақшамызды көптен көп күттік ашылуын. Балаларымыз осы балабақшадан білім тәрбие алатыны көп сенеміз. Білікті мамандар жұмыс жасайды осы балабақшада. Енді балалармен жұмыс жасау әрине де оңай емес. Әрбір балаға өзінің жеке подход дейміз ғой. Жеке жұмыс жасай отырып, балалармен бірге ұйымшылдық көрсетіп, солай жұмыс жасаймыз балалармен. Бұл мекеме Бесқарағай ауылындағы жалғыз балабақша. Онда бүлдіршіндер үшін барлық жағдай жасалған. Жергілікті тұрғындар балабақша ұжымының бүлдіршіндер тәрбиесі үшін барын салатынына сенімді. Аружан Таубеков, Отакөз Дондыбай, Байдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.
Президенттің кезектен тыс сайлауынан бері бір жыл өтті. Осы кезеңде елімізде көптеген оң өзгерістер болып, мемлекет басшысының сайлауалды бағдарламасы жүзеге асыруда. Солардың бірі бала күтімі бойынша төлемдер кезеңінің бір жарым жылға дейін ұзаруы. 2023 жылдан бастап бала күтімі бойынша жәрдемақы төлеу мерзімі бір жарым жылға дейін ұзартылды. Қазірде декреттік демалыста сәбилерін бағып жүрген аналар үшін бұл өте ыңғайлы. Біздің түсірілім тобы Семей қаласындағы жас аналардың бірінің үйінде қонақта болды. Мен жәрдемақының бір жарым жылға созылғанын білемін және өте қуаныштымын. Осы бір жарым жылға созылғанның арқасында менің балама көп көңіл бөлуіме мүмкіндік пайда болды. Президентіміздің, мемлекеттің осылай аналарға қолдау көрсетіп жатқанына өте қуаныштымын және алғысым шексіз. Егер де мемлекет және мемлекет басшысы жаңа отбасыларға үй беру бағдарламаларын жеңілдетсе және де оларды көбейтсе, өте жақсы болар еді деп ойлаймын. Жәрдемақы бала күтіміндегі барлық жас аналарға тағайындалады. Сондай-ақ міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне кірмейді. Тіпті төлемдер жұмысқа мерзімінен бұрын шыққан жағдайда тоқтап қалмай төлене береді. Размер выплат составляет. Бірінші бала үшін төлем мөлшері 19872 теңгені құрайды. Екінші балаға 23495 теңге. Үшінші бала үшін 27083 теңге. Төртінші және одан да көп балаға 30705 теңге. Қазіргі уақытта Семей қаласында 8212 азамат осындай жәрдемақы алады. Айта кетерлігі, босанғанға дейін жұмыс істеген әйелдерде жәрдемақы мөлшері әртүрлі болады. Бала туылғанға дейін соңғы 2 жылдағы орташайлық кірістің 40% қарастырылады. Жалпы Абай облысы бойынша жәрдемақыны 14000-нан астам атана алып отыр. Ақша шотқа әр айдың 20-сында түседі. Естеріңізге сала кетейік, бұрын бала күтімі бойынша ай сайынғы төлемдер 12 ай ішінде жүзеге асырылатын. Аслан Ертісбаев, Ботагөз Дәндібаева, Айдос Айтқалиев, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің нұсқауына сәйкес Семей станциясындағы желілік полиция бөлімінің полиция департаменті, оның ішінде көліктегі полиция департаменті осы жылдың 20 мен 30 қараша аралығында ең көлемді құқықтық тәртіпті қадағалау жүргізеді. Оның басты міндеті қауіпсіз қоғам құру, жүргізіліп жатқан шараның негізгі мақсаты құқық бұзушылықтарды алдын алу, адам көп жиналатын жерлерде тәртіп сақтау, темір жол нысандарындағы жарақаттанудың алдын алу, сонымен қатар вандализм мен бұзақылық фактілеріне жол бермеу. Осы тұста полиция департаменті қала тұрғындарын қауіпті аймақтарда, нақтырақ айтсақ, теміржол бекеттерінде қауіпсіздік шараларын барынша сақтауға, сонымен қатар теміржол жолдарын кесіп өтерде сақ болуға шақырады. За 3 дня проводимого правопорядка. Семей станциясындағы желілік полиция бөлімінің қызметкерлері жүргізген 3 күн ішіндегі қадағалау нәтижесі бойынша 60-тан астам әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Барлықтарыңыз білетіндей, теміржол жоғары қауіпті аймақ. Осыған сәйкес, теміржол жарақаттарының алдын алу мақсатында Семей станциясындағы полиция бөлімінің қызметкерлері теміржол ұйымдары мен білім беру мекемелерінде 20 сабақ пен дәріс өткізді. Жылдың басынан бері Семей станциясындағы желілік полиция бөлімінде теміржол жарақатын алудың 3 фактісі тіркелді. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі тамам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.